Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Біздің тақырыбымыз барометрик формула. The theme of our lecture is barometric formula. What does mean barometric formula? Barometric formula is related to air pressure. Air pressure – давление в воздухе, ауа – қысымы. What is air pressure? Air pressure is the pressure exerted by the weight of air above, exerted in all directions, up, down, sideways. The air pressure pushing down on an object exactly balances the air pressure pushing up on the object. Average air pressure at sea level is 1013.2 millibar. Ауа қысымы бұл ауаның жаңағы салмағымен пайда болады, және бүкіл бағыттарда әсер етеді. Орташа ауа қысымы, normal pressure, 10-ның 5-ші дәрежесіндегі паскаль. Differences in air pressure causes the earth winds and the weather changes. Ауа қысымындағы айырмашылық бұл желдерді туғызады. Air pressure is affected by temperature, water vapor, elevation. Температура мен ауаның жаңағы судың буларымен және биіктікпен әсер етіледі. Measuring air pressure. All you know that air pressure is measured by barometer, device used for measuring air pressure. And you know that this scientist is Torricelli. And in barometer, air pressure is measured by mercury. What is it, mercury? Mercury, it is сынап, ртуть. Барометрде ауа қысымы сынап бағанымен анықталады. Себебі, мысалы, мына барометрді қарасаңыз, ауа мына сынапқа әсер етеді, және сынап оны анықтайды. Енді ең басты ауа қысымының себебі ол ауаның салмағы. And the types of barometer. Mercury. When air pressure increases, the mercury in the tube rises. When air pressure decreases, the mercury in the tube goes down. And aneroid recording mechanism providing a continuous record of pressure change over time. Екі түрі болады. Бұл сынап барометрі және анероид барометрі. Сынап барометрі, мында ауа қысымы артса, жаңағы түтіктегі сынап бағаны артады, және кері. Ал анероидта қысымның уақыт бойынша өзгеруі анықталады. Pressure map. Pressure measured in millibars is given by the number of the upright of the circle. For example, it is normal pressure. Only the 10 second, 1 second and the 0.1 are shown, so it is represented as 194. Pressure below 1000 millibars would start with high numbers. Remember how to convert pressure. You may, please, if it is 196, it is 1019 in 6 millibar. 423, it is 1042 in 3 millibars. 895, it is 989 and 5 millibars. This is how to convert pressure. Draw the relationship between air pressure and air density. Ауаның қысымы мен ауаның тығыздығы арасында үлкен байланыс бар. You can see. Так, sorry. Please see two tubes. This is a cold. It is dense. If it is, the air is cold, the density is high.
and the pressure is high. And if the air is warm, the density is less. And ауаның салқын ауада бізде тығыздық үлкен болады, және қысым үлкен болады. Ал жылы ауада бізде қысым төмен болады да, жаңағы тығыздықта төмен болады. Енді көріп тұрғаныңыздай, мынау байланыс. The gravitational attraction between Earth and atmospheric gas causes particles of gas to be pulled towards the center of Earth. Ауаның жаңағы бөлшектерімен жер арасындағы тартылыс, бұл жаңағы бөлшектер төменге тартылады. Air pressure increases as you near the bottom of the atmosphere because the greatest mass of the atmosphere above you. Значит, атмосфераның биіктігі ұлғайған сайын, бізде қысым азаяды, себебі ең қатты қысым ол жер бетінде. Atmospheric pressure decreases with height. Ну, жаңағы айтқанын, значит, биіктіген сайын атмосфералық қысым азаяды. The density of air is proportional to the number of particles of air occupying particle space. Ауаның тығыздығы бұл бөлшектердің, белгілі бір жерде шоғырланған бөлшектердің санына тура пропорционал. Ну, мынау байланысы на кестеде. Altitude and height are synonyms. Altitude ол да биіктік. Density бұл тығыздық. Өздеріңіз көріп отырсыздар. Мынау биіктік, мынау тығыздық. Биіктік артқан сайын көріп тұрсыздар, тығыздық азайып отыр. Мында да азайып отыр. Мысалы, уже 30 километрде бізде тығыздық 0,018 грамм бөлінген литр. Мынау бізде негізгі кесте. Temperature rise, pressure rise. Temperature decrease, density increase. Temperature increase, density decrease. Next, in most atmospheric interactions, neither density nor pressure remains unchanged. Temperature varies with changes in both pressure and density. Температура бұл енді қысымнан да, тығыздықтан да тәуелді. Temperature inversion is an increase in temperature with height in an atmospheric layer. This can happen when the lower layers of the atmosphere heat to the Earth's surface become cooler than the air above them. A temperature inversion can act like a lid to trap pollution under the inversion layer. Бұл не туралы? Температуралық инверсия дегеніміз биіктеген сайын, значит, атмосфералық белгілі бір қабатта температураның артуы. Енді бізде қысым биіктікпен қалай өзгереді, бұл соның қалай шығарылады бұл формула. This is a derivation. As you know, derivation is қорытып шығару. Derivation. Енді көріп тұрсыздар, P бұл белгілі бір биіктегі қысым. P қосу DP бұл уже тағы бір биіктегі қысым. Келесі екінші биіктегі қысым Rho G, Rho density. DH дегеніміз сол екі нүктенің арасындағы қашықтық. Енді DP-ны алатын болсақ, мынау бізде минус Rho G DH. Мына формуланы қорытып шығаратын болсақ, мында P минус DP, PP бізде қысқарады, сонда бізде қалатыны DP тең Rho G DH. Rho-ны M бөлінген V, бұл тығыздық. Немесе Клапейрон-Менделеев формуласы арқылы тығыздық неге тең PM бөлінген RT. Енді осының орнына қоямыз. Сонда бізде мынандай формула шығады. Малярлық массаға тәуелді. Немесе, мысалы, мына DP-ны P-ға бөліп жіберсек, біз қарапайым дифференциалдық теңдеу, онда MG RT DH. Және екі жақты өздеріңіз білесіздер, интегралдасақ, бізде DP мен P-ның интегралы логарифмға тең. Екі шектен, DH-тікі ол да
h2 минус h1. Осыдан бізден қорытып шығаратын формула мұны. P тең P0 E минус mg h2 минус h1 бөлінген rt. Мұнда бұл барометрлік формуланың өзі. P0 дегеніміз бастапқы биіктегі қысым. M үлкен бұл ауаның малярлық массасы. G дегеніміз гравитациялық тұрақты. H2 дегеніміз екінші биіктік, H1 дегеніміз бірінші биіктік, R деген универсал газ тұрақтысы, T температура. Бұл қарапайым барометрлік формула қысымның биіктіктен қалай тәуелді екенін анықтайды. Және егер біз мысалы P орнына NKT деген формуланы қойсақ, молекулалық кинетикалық теорияның негізгі теңдігі, онда біз концентрацияның биіктіктен тәуелділігін аламыз екеуі бірдей. Биіктеген сайын бізде қысым азаяды, концентрация да азаяды. Концентрацияның биіктіктен азайтау және қысымның биіктіктен тәуелділігі бұл барометрлік формула. The dependence of air pressure with height. The dependence of concentration with height. This is a barometric formula. Ну, you see, this is another form of barometric formula. And you see the tube of air. You see that at the bottom, the density is high, the pressure is high. With height, pressure decreases and the density is decreased. And the molecules on the higher layers are in random motion. Көріп тұрғандай, мынау ауаның бөлшектерінің табиғаты. Sea level pressure has narrow range. Бұл ауа жаңағы теңіз деңгейіндегі қысым. Бұл да артып тұрады, кеміп тұрады. Енді негізгі балдар түсіндіргеніміз біздің негізгі формуламыз барометрлік формула. Бұл сабақта сіздер бұл формула қалай шығатын түсінулерің керек. Емтиханда жаңағы рубежкада сіздер осыны қорытып шығаруларыңыз қажет. Сұрақтарыңыз болса, форумда болады. Бізде Moodle-ға мына лекция Moodle-ға тіркеледі. Және сұрақтарыңыз болса, форумда отырамын, жазуға болады. Рахмет.